Хасалим, бүгінгі хедлайнер бағдарламасынан көретіндеріңіз. Ерке Есмахан араға ұзақ уақыт салып жаңа туындысын тарту етті. Халықаралық байқауда сынға түсіп жатқан Мезо тобы үздіктер қатарына енді. Ердос Қанаев жұртты өзінің танысымын дейтін алаяқтарға алданбауға шақырды. Ерке Есмахан жаңа әнін жарыққа шығарды. Кел-кел деп аталатын шығарылым әлбетте махаббат жайында. Сонымен қатар өнер иесі жаңа туындысын жалқы шығармай, арнайы бейнебаян түсіріп тарту етуді жөн санаған. Әншінің өзі болса, желідегі жеке парақшасында жаңа тартуы жайында «Ура, бұл антемиядан кейінгі алғашқы әнім, енді арасы ұзамай әндер жазылып, клиптер шығарылып тұрады деп ойлаймын» деп қуанышын жеткізді. Ерке қыздың айтуынша, тұсауы енді ғана кесілген туынды, 3 ай бұрын ғана таспаланған екен. Дегенмен бейнебаянның неліктен енді ғана жарыққа шығып отырғаны беймәлім. Ән баянын YouTube-қа жүктеген өнер иесі жұрттан тиісті бағасын беруін өтінді. Тіпті кім қандай сынмен сыбап салса да ренжімейтінін жеткізді. Махаббаттың гүлі солмайды, сезім бірақ мұнсыз болмайды. Жетпейді мың бұрғын, мың бұрғын, айтуға сен жайлы. Мезо тобы халықаралық байқауда үздіктер қатарына енді. Сочиде жас орындаушылар арасында «Новая волна» халықаралық байқауының өтіп жатқаны белгілі. Бірінші кезең қорытындысы бойынша Армения, Қазақстан және Болгарияның өнерпаздары үздік деп танылып отыр. Отандық Мезо тобы байқаудың бірінші кезеңінде әлемге танымал «Without You» композициясын орындады. Айта кетейік, «Новая волна» жас орындаушылар байқауы Сочиде 19 тамызда басталған болатын. Дода Олимпиада саябағында өтіп жатыр. Бірнеше күнге созылған аталмыш байқаудың ақтық кезеңіне әлемнің 9 елінен 11 қатысушы жолдама алды. Атап айтар болсақ, Ресей, Беларусь және Қазақстаннан 3 музыкалық топ, ал Ресей, Испания, Грузия, Австралия, Болгария, Италия және Армениядан 8 әнші іріктелген. Биыл байқаудың қазылар алқасы құрамында еліміздің мақтанышы Димаш та бар. Тіпті Димашымыз өзінің кезекті жаңа туындысының тұсауын дәл осы байқау өтіп жатқан сахнада кесті. Сондай-ақ еліміздің дарынды әншісінен бөлек қазылар құрамында Игорь Крутой, Артики Асси және Дима Билан сияқты көршілес елдердің танымал өнер жұлдыздары енді. Сейчас живется вешняя моя. Қазіргі таңда алаяқ атаулы ғаламторға да құрық салуда. Себебі ғаламтор алаяқтығы оңай қол жеткізетін табыс көзі саналады. Бұл ретте жәбірленушімен жеке кездесудің қажеттілігі жоқ. Дәл осы мәселені тілге тиек еткен жігіттер квартетінің әншісі Ердос Қанаев ел алдына шығып өзінің танысы болып өзгелерді алдап жүрген алаяқтардан жұртты сақтануға шақырды. Өнер иесінің сөзінше, әлеуметтік желідегі парақшасында жариялаған жазбалардың астына көптеген жандар перзенттерінің ауруға шалдығып жатқанын айтып, қаражат сұрап пікір қалдырып кетеді екен. Дәл осыны өз пайдаларына шешкісі келетін қолар қаржыдан қысылып жүрген әлгі жандарға. Мен Ердос Қанаевты танимын. Маған пәленше мың ақша берсең, Ердостың парақшасына салғызып, қаражат жинап беремін деп құрығына түсіретін көрінеді. Желідегі әккі қарақшылардың мұндай
қорғауына түскен жұрт кейін әншінің өзіне шығып, жасаған жарнаман қайданың астына алатын болса керек. Осыны айтып шырылдаған өнер иесі баршаны өзі айтып өткен, бойы бұлғаң сөзі жылмаң адамдардан сақ болуға шақырды. Инстаграмда бір кісілер пост салса, соның астына енді бір кісілер балама көмектесіп беріңіздерші деп жазып атады ғой. Сондай кісілерге мынау Құдайдан қорықпағандар жазады екен да, сіз маған ақша берсеңіз, мен Ердос Қанайыпты танимын, онымен араласамын, сіздің мына балаңыз туралы мен сол кісіге салдырып берем парақшасын деп айтады екен. Сөйтеді дегенде ана кісі оған сеніп, ақшасын беріп, жаңа Каспийін айтады, осындай жағдай 50 мың теңге болсын, 100 мың теңге болсын, сөйтіп ақшасын береді екен да. Сөйтіп бір кезде кім жоқ? Ана кісіде жоқ, ақшада жоқ, Ердос Қанайып поста жоқ та. Сондықтан бауырлар, баршаңызға құлақ қағыс етіп айтып қояйын. Бұны нәрсеге мүлде сенбеңіздер, ешкімге де сенбеңіздер. YouTube желісінде 108 мың жазылушы көрсеткішіне қол жеткізген Қазақфильм арнасы күміс батырмаға ие болды. Отандық студияның арнасына жазылушылардың саны 100 мыңнан асса, қаралымдар саны 20 миллионнан асып жығылады. Осыған орай күміс батырманы Қазақфильм студиясының басшысы Ақан Сатаевқа Қазақстан және Орталық Азия аумақтары бойынша YouTube видеоблогерлерге арналған серіктестік бағдарламасының жетекшісінің өзі келіп табыстады. Енді шетелдік жаңалықтарға кезек берейік. Голливудтың әйгілі актрисасы және Біріккен Ұлттар ұйымының босқындар істері жөніндегі арнайы өкілі Анджелина Джоли ауған халқының жағдайына алаңдаулы. Осы орайда Инстаграмда арнайы парақша ашып отыр. Дәл қазір Ауғанстан халқы әлеуметтік желілерде еркін сөйлесу және өз ойын білдіру мүмкіндігін жоғалтып жатыр. Сондықтан мен олардың әңгімелерімен және негізгі адам құқықтары үшін күресетін жандардың айтарын жеткізу үшін желіге келдім деп жазды актриса жаңа парақшада. Джоли онда ең алдымен ауғандық жасөспірім қыздың хатын жариялаудан бастады. Жазбада Талибан қозғалысының билікке келуіне байланысты жағдайдың өзгергені және адамдардың құқықтары бұзылып жатқаны туралы ашып айтылған. Бақыт пен қыруар қаражат жұмсап, қаншама қан төгіліп нәтижесінде осындай күйге түсуді түсіну және көру өте қиын деп қосты Джоли аталмыш елде орын алған жағдай жайында. Екінші Элизабет патшайым немересі Гарри Ханзада мен оның жұбайы Меган Марклды сотқа бермек. Ашығын айтар болсақ, Меган Маркл мен Ханзада Гарридің айыптауларынан кейін адвокаттарға жүгінді. Сондай ақ патшайымның командасы келесі жылы Ханзада Гарридің мемуарлық кітабын шығаратын әйгілі баспаханаға да заңды ескертулер жіберуді қарастыруда. Егер кітапта патшалық әулеттегі біреу туралы айтылып, оған тікелей айып тағылса, бұл жала жабу, сонымен қатар жеке отбасылық құқықтарды бұзу болуы мүмкін деп жазылған дереккөзде. Еске салайық, осыдан біраз уақыт бұрын Опра Уинфримен өткен сұхбат барысында Меган Маркл мен Гарри корольдік отбасы мен Арчи герцогинясын нәсілшіл деп айыптаған болатын. Әлемдегі ең табысты жобалардың бірі «Монстры на каникулах» туындысының жалғасы кинотеатрларға шықпайтын сияқты. Себебі ұсынатын компания коронавирустық пандемияға байланысты шығарылым аз түсім жинайды деп үрейленуде. Өйткені соңғы айларда ақышта COVID-19 вирусының таралу жиілігі күрт өскен, бірақ «Монстры на каникулах» мультфильмі төңірегінде жақсы жаңалықтарда жоқ емес. Анығын айтар болсақ, сүйікті кейіпкерлер ағындық қызмет көрсету алаңында пайда болуы әбден мүмкін. Яғни жобаны шығарушы компания мультфильмді 100 миллион долларға сату үшін ең үлкен стриминг кеңістіктердің бірімен келіссөздер жүргізіп жатқанға ұқсайды. Осылайша құбыжықтардың ғаламтордағы желге бірден топ ете түсе салуы ғажап емес. Еске салайық, аталмыш туындының алдағы 3 бөлімінің әрқайсысы 1,5 миллиард доллар табыса келген еді.
погибели. Фу, а это что за фигулина? Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы Айқұлақ Хит TV парақшасына жазылуды ұмытпаңыз. Аружан Дінсләмова хедлайнер үшін.